Ардақты жанкүйерлер, бүгінгі кештің баста айқасының бірі. Руслан Шамил және Мурат Абдурахманов 84 келіге дейінгі салмақ дәрежесі Найза лигасының чемпиондық титулы. Бәске тігіліп отыр. Абдурахмановтың шабуылы, алғашқы лоу соққысы. Шамиловта қауіпті 26 жастағы ресейлік жауынгер. Өте қауіпті қазір Шамилов күтіп алды. Абдурахмановты. Қазақстандық файтер қарсыласын бақылауында ұстау арқылы жекпе-жекті партерге ауыстырғысы келеді. Әзірге Шамилов оған мүмкіндік беретін емес. Абдурахмановтың тізесін іске қосқан сәті. Әзірге енді жекпе-жектің қарқыны бізден бірден көзге түсіп кетті деп айта алмаймыз. Дегенмен бұл титул айқасы 5 раунд. Әр кезеңге күшті. Сарқ етіп алмай, тең үлестіріп пайдалану, сақтап қалу екі жауынгердің де ойындағы дүние. Сондықтан Абдурахманов пен Шамиловтың бапкерлері бұл айқасқа қатысты тиісті жоспарын құрып келген түсінікті. Ал енді ол жоспар қандай және кім өзінің жекпе-жекке даярлап келген ойластырған әрбір әдісін сәтті жүзеге асыра алады. Бұл алдағы минуттардың ішіндегі дүние. Ғалым мырза, енді мына қазақстандық жауынгер жайлы біраз ақпаратты білеміз. Және баспасөз мәслихатында да қысқа қайырды екі азаматта. Абдурахманов жайлы бұл енді жігітті жан-жақты деп айта аламыз бәлде. Көбінесе тік тұрып төбелесудің. Абдурахманов негізі күресі жақсы жігіт, жауынгер бұл. Барлығы осылай басталып жатыр ғой бірінші. Тамаша! Көрмедік мінекей. Шамиловтың өзайдай жарт еткен соққылары. Абдурахманов тақарап қалып жатқан жоқ. Қорғаныс ұмытпау керек. Абдурахманов Шамиловтың жұдырығынан көз жазып қалды. Енді осы бір қылқындыру әдісі жүзеге асып кетер ме екен? Шамилов және берілді. Жекпе-жек аяқталды. Ардақ жанкүйерлер. Сөзсіз. Бұл жекпе-жектің жалпы. Сөзсіз. Айтарға сөзіміз жоқ шындығында. Бұл айқастың сюжеті бұлай өрбиді деп кім ойлаған? Өйткені жанкүйер жұрт өте үлкен үміт артты Мурат Абдурахмановқа. Әдемі біз енді оны кінәлай алмаймыз. Қазір бейне қайталау сәтінен көрсек. Мурат Абдурахманов бірден берілді. Руслан Шамилов 84 келіге дейінгі салмақ дәрежесі бойынша Найза лигасының су жаңа чемпионы. Құттықтаймыз ресейлік жауынгерді. Абдурахманов қандай қателік жасады деген сұраққа келетін болсақ. Қазір бейне қайталау сәтінде. Соққы өткізіп алып, содан күреске кірем деп қылқындыру әдісіне түсіп қалды ғой өзі. Меніңше ауыр соққы өткізіп алып, одан кейін жаңағы айқаста күреске партерге ауыстырғысы келді. Және осыста шындығында Мурат Абдурахмановтың жасаған қателігі шығар дейміз. Ал енді сол жаңа чемпион Найза лигасында марапаттау рәсіміне Нұрбек Қарабалақ шықты. Referee of this bout started out in 2 minutes 51 seconds of the very first round. Winner by submission and new NFC champion of the world, Ruslan Shamilov.
Руслан Шамилов. Найза FC лигасының чемпионы. Құттықтаймыз жеңісімен.